Ассалому алейкум алаш елі. Француз математигі Пьер Лаплас біздің білетініміз шектеулі, білмейтініміз шексіз деген екен. Расымен де білгенімізді қайта шыңдап, тиянақтап отырмасақ, келесі білімнің есігі ашылмайды. Ол үшін адам баласында үнемі ізденіс болса игі. Біздің хабарға қатысушылар үнемі ізденіс үстінде. Себеп олар 21-ші ғасыр көшбасшысы болуға лайық. Интеллектуалдық сайысты тамашалауға шақырамыз қадірлі көрермен. Айлық ойын алтылығымен таныс болыңыздар. Армысыз қазақ елі, мен Ернұр Амалбек, түрік елінің астанасы Түркістан облысы, Түлкібас ауданының үш тілді оқытатын мамандандырылған мектеп-интернатының оқушысымын. Менің өмірлік ұстанымым, армандар орындалады, ең бастысы болашаққа деген нық қадам. Қарсыластарыма сәттілік тілеймін. Сәлеметсіздер ме? Мен Ақнұр Аманғазы Ақтөбе қаласынанмын. Бүгінгі сайысқа қатысушыларға сәттілік тілеймін. Өмірлік ұстанымым 1% талант, 99% еңбек. Барлықтарыңызға сәлем. Мен Сұлтан Қамбаров, Қостанай қаласы Ғафу Қайырбеков атындағы нөмір 10-шы орта мектебінің оқушысымын. Достарыма және өзіме сәттілік, бүгінгі ойын тартысты өтсін деп тілеймін. Сәлеметсіздер ме? Мен Хидаят Нұрсерік, Алматы қаласы Республикалық физика-математикалық мектебінің оқушысымын. Өмірлік ұстанымым білім асыл қазына, қанағат тұтпа азына. Армысыздар, құрметті көрермендер, мен Гүлфайрус Сұлтан, Маңғыстау облысы, Қарақия ауданы, номер 8-ші жалпы білім беретін мектеп оқушысын. Бүгінгі ойындағы қатысушыларға сәттілік тілеймін. Ассалауму алейкум, қазақ елі. Мен Қуаныш Алтынбек, Түркістан облысы, Жетісай қаласының мамандандырылған дарын мектеп-интернатының оқушысымын. Менің өмірлік ұстанымым кім тәуекел етпейді, сол мақсатына жетпейді. ...21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының серіктесі, Орталық Азиядағы алдыңғы қатарлы білім ордасы, Қазақстан-Британ техникалық университеті, республиканың ең үздік техникалық жоғары оқу орны, 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының жеңімпазына арнайы грант тағайындады. ...қыбыту, сапалы білім, ашықтық пен жасампаздық ордасы. Бүгінгі сайыскерлермен таныс болдық, ал енді сарапшылар алқасымен таныс болыңыздар. Олжас Беркінбаев, тарихшы, саясаттанушы. Марат Қасымханұлы, тарих пәнінің мұғалімі, зейнеткер педагог. Білгенім 1-9, білмегенім 99 деген халқымыз бірінші айналымда білгенімізді еске түсіріп көрелік. Іске сәт! Ойыншыларға тест түрінде 4 жауап нұсқасы бар ортақ 12 сұрақ қойылады. Берілген нұсқалардың ішінен дұрыс жауапты белгілеу қажет. Әр сұраққа ойлануға 5 секунд уақыт беріледі. Әр дұрыс жауап 10 ұпаймен бағаланады. Ойын шарты түсінікті болса бастайық. Бірінші сұрақ. Қарлық қағанатының астанасы болған қала Янги кент, Суяп, Сығанақ, Тараз. Суяп қаласы. Орта Азия мен Қазақстаннан шыққан тұңғыш академик Мұхтар Әуезов, Қаныш Сәтбаев, Дінмұхамед Қонаев, Ахмет Байтұрсынұлы. Әрине Қаныш Сәтбаев. Ядролық реакторда баяулатқыш ретінде қолданылатын зат бор, графит, натрий, әк. Графит. 4-3 бұрыштың бірігуінен пайда болатын фигура. Тетраэдр, призма, куб, октаэдр. Тетраэдр. Каучук еритін зат. Көмір қышқылы, су, бензин, тұз қышқылы. Бензин. Құрамында С дәрумені көп мөлшерде кездесетін тағам. Қияр, айран, балық, лимон. Лимон. Ұша алатын сүтқоректі.
Калибри, Альбатрос, Жарғанат, Бүркіт. Сүтқоректі дегенге мән берейік. Жарғанат. Ақыштағы азаттық мүсінінің ашық жасыл түске боялу себебі тотығу реакциясынан, бейтараптану реакциясынан, жану реакциясынан, тұмба түзу реакциясынан. Қандай реакция себеп болды екен? Тотығу реакциясы. Әремдегі ең ұзын ел Аргентина, Чили, Конго, Ресей. Чили. 2008 жылы Бейжин Олимпиадасында 69 келі салмақ бойынша бокстан алтын медаль иеленген спортшы. Бақыт Сәрсекбаев, Бақтияр Артаев, Серік Сәпиев, Данияр Елеусінов. Бақыт Сәрсекбаев. Робот жасаудан бірінші орын алатын мемлекет. Германия, Жапония, Бразилия, Қазақстан. Оп-оңай сұрақ. Жапония. Алтын тінді зерлі жіппен тігілген. Өте қымбат, сәнді жібек шапан. Белдемше, сәтипа, креуке, көнте. Алтын тінді шапан. Креуке. 12 сұрақ оқылды. Кім қанша ұпай жинады екен? Гүлфайрус Султанда 80 ұпай, Қуаныш Алтынбекте, Хидаят Нұрсерікте, Ақнұр Аманғазыда 70 ұпай, Султан Қамбаровта 60, Ернұр Амалбекте де 60 ұпай. XXI ғасыр көшбасшысы бағдарламасының серіктесі Нарықбаев университеті сайысымыздың жеңімпазына арнайы грант тағайындады. Мақсұт Нарықбаев атындағы Казгюу университетінің негізгі миссиясы сапалы және қолжетімді білім беру арқылы халыққа қызмет ету. Эпостық жырларда жаңа туған нәресте айлап жылдап емес, минуттап, сағаттап, жылдам өседі. Алпамыс батыр, Қобыланды батыр, Ертарғын жырларын жата жастана оқысаңыз, осы сөзімізге көп дәлел табасыз. Жылдам өсет демекші, біздің екінші айналымның сұрақтары да өте жылдам оқылады. Сіздер жауап беріп үлгерсеңіздер, нұр үстіне нұр болмақ. Сонымен екінші айналым. Алғашқы айналымда жинаған ұпай толығымен сақталады. Ойыншыларға 15 сұрақтан тұратын 6 ұяшық ұсынылады. Қатысушы ұяшық номерін таңдап, 1 минутта 15 сұраққа жауап беруі керек. Әр дұрыс жауап 10 ұпаймен бағаланады. Ойынды бірінші айналымда ең көп ұпай жинаған қатысушы бастайды. Ұпай саны төмен 2 ойыншы ойынды осы жерден тоқтатады. Бірінші айналым нәтижесі бойынша бізде жоғарғы ұпай жинаған Гүлфайрус. Ұяшық нөмірін таңдайық. Мен 4-ші ұяшықты таңдаймын. Табаның жалтыратты тіркесінің мәні? Қашып кетті. Ширек ғасыр неше жылға тең? 25. Басқару формасы бойынша Португалия қандай мемлекет? Келесі. Президенттік парламенттік. Натурал санның ең үлкен бөлігіші неге тең? Бірге. Сол санның өзіне. Шыңғыс ханның әкесі? Келесі. Есугей. Көміртектің металдармен қосылысы? Келесі. Карбиттер. Бір адамның шексіз билігіне негізделген саяси жүйе? Хандық. Авторитарлық жүйе. Отырар қай өзеннің сағасында орналасқан? Сырдария. Арыс. Сандар мен амалдар туралы ғылым саласы? Математика, арифметика. Дұрыс. Сі тоқтаусыз өсе беретін жануарлар? Келесі. Кеміргіштер. Юпитер ғаламшарының қазақша атауы? Келесі. Есек қырған. Хюндай, Кия көліктерін шығаратын ел? Япония. Оңтүстік Корея. Түгелдей сумен қоршалған құрлықтың бөлігі? Арал. Дұрыс, Арал. Гүлфайрус, сізге 13 сұрақ оқып үлгердім. 4 дұрыс жауап, 40 ұпай сізде. Келесі біздің ойыншымыз Қуаныш. Қай ашық? Бірінші ашық. Бірінші ашық. Ажарысынды тіркесінің мәні? Мұңайды. 0-ден 9-ға дейінгі сандардың қосындысы? 60. 45. Замбези өзені қай құрлықта? Африка.
қос мекенділер қалай көбейеді? Келесі. Уылдырық шашады. Таңбалары әртүрлі иондардың бірігіп бейтарап молекула құрауы. Келесі. Рекомбинация. Үстірттің биік нүктесі. Келесі. Мұз бел. Ет өнімдерін көп тұтынбағанымен мал саны бойынша әлемде бірінші орын алатын ел. Дания. Үндістан. Шыңғыснаманың қол жазбасы сақталған қала. Отырар. Ташкент. Қырық құлақ папоротник гүлінің түсі. Жасыл. Гүлдемейді. Қазақстандағы автохтонды ұлт. Өзбек. Қазақтар. Демократия сөзін алғаш қолданған ғұлама тарихтың атасы. Геродот. Алматы облысының әкімшілік орталығы. Алатау. Талдықорған. Қарап тұратын бағытына байланысты аталған өсімдік. Келес. Күнбағыс. Қазақстандағы миллионер қаланың саны. 3. Дұрыс. 14 сұрақ оқылды, 4 дұрыс жауап бар, 40 ұпай сізде. Келесі біздің ойыншымыз Хидаят. Қай яшық? 5-ші яшық. Тұмсық тіреді тіркесінің мәні? 7. 4-тен 3 бөлшегі 10-дық бөлшек түрінде қалай жазылады? 0.75. Адам ағзасындағы ең маңызды сұйықтық? Хан. Тұрсын ханның бүлігі? Есімі ханмен тікетіресте болды. Қатаған қырғыны? Алғаш нитробензолдан анилин алған ғалым. Келесі. Зинин, Махабхарата, Рамаяна дастандары қай халықтың мұрасы? Грек. Қазақтың алғашқы ғарышкері? Талғат Мұсабаев. Тоқтар Әубәкіров, 10 дециметрде неше миллиметр бар? 1000 миллиметр бар. Қарсақпай, жезді кен орындарын ашқан ғалым? Қаным Сатпаев. НАТО-ның штаб пәтері қай қалада? Канзола қаласы ма? Брюссель, дәстүрлі мүшел есебінің бірінші жылы? Тышқан. Ақсу жабағылы қорығы қай тауда? Келес. Тянь-Шань. Төртінші ойыншымыз Ақнұр. Қай яшық таңдаймыз? Үшінші яшық. Ат ізін салмады тіркесінің мәні? Келмеді. Бейтараптану реакциясына кері үдеріс? Кес. Гидролиз. Қоршаған ортаға байланысты түсін өзгерте алатын кесіртке? Келес. Хамелеон. Сағат тілінің қозғалыс траекториясы? Келес. Шеңбер. Әбілхайыр хандығында қай тайпаның адамдары көбірек болды? Қырғыз. Қыпшақ. Натурал санның ең кіші еселігі неге тең? Бірге. Сол санның өзіне. Тарихи отанынан тыс жерде өмір сүріп жатқан ұлт өкілдері? Келес. Диаспора. Қазақстан уран өндіруден әлемде нешінші орын алады? Бірінші. Бүкіл әлемдік сауда ұйымының штаб пәтері қай қалада? Брюссель. Женевада. Австралия тұрғындарының тіліндегі кенгуру сөзінің мағынасы? Секіргіш. Түсінбедім. 2019 жылы Астана қаласының атауы қалай өзгерді? Нұрсұлтан. Жұмыс беруші мен қызметкердің арасындағы еңбек қатынасын реттейтін құқық? Мәлімдеме. Еңбек құқығы. 12 сұрақ оқыдым. 3 дұрыс жауап, 30 ұпай сізде. Біз білімге құштарлықты бағалаймыз. Және дұрыс бағдар береміз. Біз қателесуден қорықпауды үйретеміз. Біз қымбат жандарға ең жақсы мүмкіндіктер ұсынамыз. Жарқын болашаққа жол ашамыз. Мақсұт Нәрікбаев атындағы КазГУ университеті. Дәстүр, сапа, келешек. Келесі біздің ойыншымыз Султан. Қай яшық таңдаймыз? 6-шы яшық. 6-шы яшық. Айзығанды тіркесінің мәні? Рахаттады. Көңілі жай тапты, қабылдаймыз. Айырманың мәніне азайтқышты қосса не шығады? Айырман өзі. Азайғыштың өзі. Пржевальский жылқысы сақталған ұлттық саябақ? Алтын емел. Фосфордың үш сутекпен қосылысы? Келесі. Фосфин. Суретші Шәкен Ниязбеков қай рәміздің авторы? Ту. Салынған капитал үшін берілетін сыйақы? Келесі. Дивиденд. Бұзылмай 13 жирен ат табылған темір дәуірінің қорғаны? Арау-Төбе. Берел. Ниппон сөзі не мағына білдіреді? Келесі. Күн көзі. Анаға апарар жол фильмінің режиссері? Ахан Сатаев. Гурон көлі қай құрлықта? Солтүстік Америка. Теңге айналымға қай жыл енді? 95. 1993 жылы. Көздің жұқпалы ауруы? Келесі. Конъюнктивит. Күрделі сюжетті қара сөзбен жазылған көлемді шығарма? Поэма. Роман.
13 сұрақ оқып үлгердім. 5 дұрыс жауап 50 ұпай сізде. Келесі біздің ойыншымыз түркістандық Ернұр. Қалған екінші ұяшық. Арасынан қыл өтпей тіркесінің мәні. Жан дос. Тату тәтті дос, дұрыс. Кремний қышқылының тұздары. Келесі. Силикаттар. Қос мекенділердің тыныс алу мүшесі. Терісі. Өкпе. Тәуелсіз Қазақстанда алғашқы халық санағы қай жылы болды? 95. 1999 жылы. Бөлінгішті бөліндінің мәніне бөлсе не шығады? Бөлінді. Бөлгіш. 1851 жылғы Экспо жауқары Джозеф Пакстан салдырған ғимарат. Келесі. Хрусталь сарайы. Мемлекеттік құрылымы бойынша Бразилия қандай мемлекет? Президенттік. Федеративтік. Сөз таптары терминін енгізген ғалым. Келесі. Ахмет Байтұрсынұлы. Бетке түсетін күшті сипаттайтын шама. Ньютон. Қысым. Әлеуметтанудың негізін қалаушы. Позитивизмнің өкілі. Шаршының үш бұрышының қосындысы неге тең? Периметрін. 270 градусқа. Автохтонды тұрғын тіркесінің грек тіліндегі мағынасы? Жергілікті тұрғын. Дұрыс. Гекла жанартауы қай елде? Білмеймін. Исландияда. 13 сұрақ оқыдым. 2 дұрыс жауап 20 ұпай. Екінші айналым көзді ашып жұмғанша аяқталды. Нәтиже мынадай. Хидаят Нұрсерікте 130 ұпай, Гүлфайрус Султанда 120 ұпай, Қуаныш Алтынбекте Султан Қамбаровта 110 ұпайдан, Ақнұр Аманғазыда 100 ұпай, Ернұр Амалбекте 80 ұпай. Өкінішке қарай, Ақнұр, Ернұр жинаған ұпайларыңыз үшінші айналымға өткізбейді, азық етеді, сондықтан ойынды осы жерден тоқтатамыз. Ойында жеңілсендер де, өмірде жеңілмендер тек қана алға. XXI ғасыр көшбасшысы бағдарламасының серіктесі Нарықбаев университеті сайысымыздың жеңімпазына арнайы грант тағайындады. Заң, экономика және журналистика мамандығының зерттеу мен сараптау саласын таңдаған талапшыл жастарға Қазақстандағы ең үздік университетке оқуға түсуге кеңес береміз. Чарльз Диккенс жазу қабілетін арттыру үшін солтүстікке қарап ұйықтаған деседі. Бағыттан жаңылмау үшін қолында үнемі компас жүреді екен. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деп жырлаған Қадыр Мырзаәлі атамыз өлеңді етпетінен жатып шығарған екен. Үшінші айналымда қолға қалам сап, ақ қағаз аламыз құрметті ойыншылар. Себебі бұл айналымның шарты өзгеше. Екі айналымда жинаған ұпайлар толығымен сақталады. Бұл айналымда ойыншылардың ой ұшқырлығы, шешендігі сынға түседі. Эссе жазуға төрт тақырып беріледі. Әрқайсыңыз бір тақырыптан таңдайсыздар. Ойланып жазуға 2 минут беріледі. Тақырыпқа сай қатысушының еркін жауабын студиядағы сарапшылар 20-50 ұпай аралығында бағалай. Тақырыпты бірінші болып, екі айналым бойынша ұпай саны аз ойыншы таңдайды. Ұпай саны ең төмен қатысушы ойынды осы жерден тоқтатады. Сонымен бүгінгі біздің тақырыптарымыз мынандай. Қазақстанда барлық салада ағылшын тілінің үстем болғаны дұрыс па? Қазақ хандығының астанасы болған Сарайшық қаласының тарихы, Әйтеке бидің қазақ тарихындағы орны, тәуелсіздік тұғырым, тәуелсіздік жылдары қандай жетістікке жеттік? Тақырыпты бірінші болып таңдайтын бізде Султан. Қазақстанда барлық салада ағылшын тілін үстем болған дұрыс па? Қуаныш. Тәуелсіздік тұғырым, тәуелсіздік жылдары қандай жетістікке жеттік? Гүлфайрус. Қазақ хандығының астанасы болған Сарайшық қаласының тарихы. Бәрекелді. Хидаятқа қалғаны Әйтеке бидің қазақ тарихындағы орны. Сіздерге 2 минут уақыт беріледі, ал мен сарапшылар бөлмесіне кеттім. Қайырлы күн, құрметті сарапшылар. Уағалейкум ассалам. Қалжеке, ассаламу алейкум. Қалайсыз? Жақсы, аман есен. Ойын қалай өтіп жатыр енді? Марат Қасымханұлы, сіз ардагер ұстазсыз, тарих пәнінің мұғалімісіз. Сізде Олжас Мырза тарихшысыз, саясатпен де айналысасыз. Мен енді жалпы еңбек өттім 40 жыл. 40 жыл. 40 жыл мен былтырдан пенсия шықтым. Осында колледж жұмыс істедім. Мен балалардың ойлары шұқыр бәрінде байқалып отыр.
ойлы, әбден машықтанған негізі болашақтардан күтіретін балалар бәрі. Ойыншыларымыз тарихқа қатысты сұрақтарға қалай жауап беріп жатыр? Көңілінен шығып жатыр ма? Тарихқа қатысты сұрақтардан біраз сүрініп отыр негізі. Иә, мына қатаған қырғынын білмей жатты, иә? Иә, оны білмей жатты. Оны кино доктор Бакыр жөнінде мысалы айтылмады. Талғат Мұсабаев деп енді оларға тәуелсіздік тұғырындағы тәуелсіздік жылдарымен шатастырып қалған шығар. Қазақстанның тұңғыш ғарышкері деп енді оны білмегенде кешіріңіз. Олжас мырза, енді өткен аптада да сарапшы болдыңыз осы айлық ойындардың біріне. Қазіргі ойыншылардың деңгейі қандай екен? Қазіргі ойыншылардың деңгейі енді қалай айтсақ болады, әлі де шыңдалып біраз оқылу керек секілді. Қазір енді эссеге қарап көреміз. Салыстырмалы түрде ұпайлары да азырақ сияқты меніңше. Иә, ондай ұпайлары да үстеме тұр. Қобалжу да бар, иә, бойларында. Байқалып тұр қазір. Бүгінгі енді мына төрт тақырыпты қалай ашады, жазады және жазғанын айта білуін қарау керек енді. Сіздерге ескерте кетейін, бұл төрт қатысушыны сіздер минимум, яғни ең аз дегенде 20 балмен, ал максимум 50 ұпаймен бағалай аласыздар. Ал енді кімге қанша ұпай бересіздер, оның барлығын жауап бергеннен кейін қаралап, саралап, анықтап осы қағазға маған жазып бересіздер. Келістік пе? Жақсы. Ойыншыларында уақыты аяқталған секілді бізде эссе тақырыбын бірінші болып бастайтын Султан. Султан, сөз кезегі сізде. Мен таңдаған тақырыбым Қазақстанда барлық салада ағылшын тілін үстем болған дұрыс па? Бұл эссе жазған кезде мен ойым екіге бөлінді. Бір ойым ағылшын тілі керек десе, екінші ойым мүлдем қарама-қарсы ойды ұстап тұр. Қазіргі Қазақстанға ағылшын тілі керек. Өйткені ағылшын тілі бұл халықаралық және көп тараған тілдің бірі. Әлемде 60-тан астам мемлекеттерде бұл мемлекеттік тіл болып саналады. Егер біз ағылшын тілін дамытсақ, біздің еліміз экономика және туризм саласынан дамуға өзінің септігін тигізеді және басқа елдермен терезесі тең ел бола аламыз. А екінші ойым, бұл ағылшын тілі әзірше бізге қажет емес. Өйткені біз білетіндей еліміз кеңес одағында болған болатын және біздің қазақ тіліміз өлі тіл болуына әлсақ қалды. Қатты айтқанда біздің еліміздің халықтың жартысы орыстан кеткен. Сондықтан да мен ұсынысым қазіргі рухани жаңғырық сияқты реформалар арқылы біз өзінің әрбір қазақты, әрбір қазақстандықты қазақ тілін үйретуіміз керек біз. Өзің есімді қорытпай келе, өзге тілін бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Құрметті қандас бауырлар, өзіміздің қазақ тілімізді, ана тілімізді құрметтеп жүрейік. Рахмет. Бәрекелді Султан, келесі біздің ойыншымыз Қуаныш, яғни тәуелсіздік жылдарымыздағы жетістіктер жайлы Қуаныш не айтар екен? Қуаныш, сөз кезегі сізде. Тәуелсіздік қандай керемет сөз, е? Тек қана керемет емес, өте қасиетті сөз. Себебі тәуелсіздік жолында қаншама қандас бауырларымыз, ата-апаларымыз құрбан болды. Бүгінде сол тәуелсіздікке 31 жыл толды. Осы қысқа уақыт аралығында еліміз өте көптеген жетістіктерге жетті. Жетістіктерге жетіп қана қоймай, дамыған елдердің қатарына да кірді. Сонау тарихтан бастап айтатын болсақ, Қазақстан Республикасы 1991 жылы 16 желтоқсанда өз тәуелсіздігін алды. Ал 1992 жылы 2 наурызда Біріккен Ұлттар Ұйымына мүше болып кірді. Сол Біріккен Ұлттар Ұйымына 2018 жылы төрағалық етті. Еліміздің тарихындағы айтулы оқиғалардың бірі, мен өзім жетістік деп білемін, 1994 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ядролық қаруларға қарсы деген құжатқа қол қоюы. Бұл екінің бірі, яғни басқа елдердің шамасы жете бермейтін, басқа елдерге үлгі болатын керемет үлгі өнегететін әрекет деп білемін. Және де 2011 жылы елімізде қысқы олимпиада болып өтті. Онда біздің Қазақстан құрамасы 76 медаль иегерленді. Және де 2017 жылы елімізде Экспо болашақ энергиясы тақырыбымен көрме өткен болатын. Осы жайттар еліміздің туризм саласын, яғни туристік саласын дамытуына өте көп деген септігін берді деп ойлаймын. Біздің Қазақстан тарихында өте көп деген жетістіктер көп. Қорытындылай келе, біздің
Қазақстан осы уақытқа дейін көптеген жетістіктерге жеткен болса, болашақта да өлке өте көптеген жетістіктерге жетеді деген сенімдемін. Ол үшін біз қазақ жастары тынбай еңбек етіп оқуымыз керек. Себебі болашақ жастардың қолында. Рахмет, Қуаныш. Келесі біздің ойыншымыз Гүлфайруз не айтар екен? Қазақ хандығының астанасы болған Сарайшық қаласының тарихы. Тарих беттерінде Сарайшық немесе кіші сарай деген атпен қалған қалам 13-14 ғасырларда Орта Азияның сауда және экономикалық орталығы болып қалыптасқан. Жалпы алған кезде бұл қаланың пайда болу негізі бойынша тарихшыларда көптеген тартыс пайда болған. Себебі енді бірі оны 12-ші ғасырларда негізі қаланы бастады деп есептесе, кейбіреулері 13-14 ғасырда Шыңғыс хан мен Бату ханның шапқыншылығы әсер етті деген пікірде болған болатын. Десе де 1950-ші жылы Әлкей Марғұланның бастауымен болған Батыс Қазақстанға жүргізілген экспедицияның негізінде Сарайшық қаласының жалпы даму пайда болу кезеңдерін үш бөлікке бөліп көрсете аламыз. Біріншісін, яғни 12-ші ғасыр қаланың жалпы негізі қалана бастаған кезең. Ал екіншісі 13-ші және 14-ші ғасыр қаланың гүлдеп, Орта Азияның сауда және экономикалық орталығы болып қалыптасуы. Ал соңғы кезеңді қарастыратын болсақ, ол 14-ші және 15-ші ғасыр. Яғни бұл уақыттарда Сарайшық қаласы Ноғай ордасының астанасы болып қалыптасып, қазақ-орыс шапқыншылығы кезде қала құлдырау күйігіне жеткен болатын. Ал қазіргі таңда келетін болсақ, қала қазіргі Атырау қаласынан 50 шақырым жерде орналасқан мұражай ретінде қалған. Қазіргі сенімдерге ел аузындағы сөздерге сенетін болсақ, егер турист ретінде барған жағдайда бірінші мұражайға кірмес бұрын мешітке кіріп, одан соң қасында тұрған бәйтерекке ақ орамал байлап қана мұражайды тамашалауға мүмкіндік бар деген қалыптасқан пікір. Рахмет, Гүлфайруз. Уақытта өз мәресіне жетті. Ал біздің төртінші ойыншымыз Хидаят Әйтеке би жайлы не айтар екен? Таңдаған тақырыбым Әйтеке бидің қазақ тарихындағы орны. Қазақ билер дегенде біздің ойымызға бірден Төле би, Қазыбек би және де Әйтеке би түседі. Ал Әйтеке би, ал қазір біз айтатын биіміз ол Әйтеке би. Әйтеке Байбекұлы ол кішкентай кезінен бастап өзінің зеректігімен көзге түсіп, өзінің әділдігімен және де оның тектінің баласы екенін білеміз. Атасы Ақша хан, ал ағасы Жалаңтөс батыр болған. Жалаңтөс батыр Әйтеке биді жауынгерлікке үйретсе, ал Ақша хан болса оны ел арасындағы үлкен билікті айтуға үйретіп отырған. Ал Әйтеке бидің осы Қазақстан тарихындағы бізге деген орнын айтып өтетін болсақ, ол әрине жеті жарғыны құрастыру кезіндегі қасында жүрген ең маңызды адамдардың бірі болған Тәуке хан. Ал сонымен қатар ол тек сол кезде ғана өз орнын ғана білдіртпей, кейін де өз орнын білдірген. Мысалға осы Әйтеке бидің келуінен бастап ол қазақ елінде феодализмнің пайда болуына үлкен ықпал тигізген. Ал сонымен қатар осы 300-дің басын қосып біреулерін бейбітшілікке шақырған билер де осы. Үлкен-үлкен рулардың арасындағы дауларды өзі шешіп, әділ шешім айтуға тырысқан. Сонымен қатар Әйтеке бидің қазіргі заманымызға қандай әсер етті десек, ол әрине болашақ ұрпаққа деген тәрбиесі болған. Болашақ ұрпаққа деген тәрбиесі қазіргі заманға дейін бізде жалғасып келеді. Сол себепті де Әйтеке би өзінің орнын үлкен қалдырып кеткен. Біз оны құрметтеуіміз керек. Рахмет, Хидаят. Хидаят міне өз сөзін аяқтады. Құрметті сарапшылар, төрт қатысушыны да тыңдадық. Әркім өзінің шама шарқына қарай жауап беруге тырысты. Сіздер бір ауыз пікір айтып өтсеңіздер, сосын ақылдасып, ұпай сандарын маған қағазға жазып бересіздер. Жақсы. Сұлтан өте жақсы сөйледі негізінен. Ағылшын тіліне қарағанда қазіргі таңда мемлекеттік тіл қазақ тілін дамыту керек деп пікір айтты. Өте орынды пікір деп ойлаймын. Мысалы жақсы, енді шын мәнінде пікірлері жақсы, көңілден шығады. Тілге қатысты әсіресе. Тілге қатысты. Одан кейін Қуаныштың тәуелсіздікке қатысты. Қуаныш енді тәуелсіз жылдарындағы рестер жөнінде айтты ғой. Негізі біразын айтып өтті, бірақ та
жаңа жекелген жаңа эске түрсек болот мына жерде. Мисалы олимпиада өттү отур Казакстанда олимпиада эмес биз Азияда өттү отур Казакстанда. Экспо жөнүндө айтып өттү ядролук каруудан. Тәуелсиздиктин эң басты жетистиги мен үчүн шекара деп ойлойм энди. Шекаранын накты бекитилген сонунда айтып өткөндө бир жакшы болот деп. Я он айтканда ондан кийин мисалы тәуелсиздик атрибуттары мисалы жаңагы рәмиздериміз жөнүндө мисалы ұлттық валютамыз теңге жөнінде айтып өткенде мысалы өте жақсы болар еді. Дұрыс айтасыз. Енді ең бастысы құндылық сол тәуелсіздік қой негізі. Тәуелсіздік өте мол жақсы мағлұмат беріп отыр. Фактілер жақсы келтірді бірақ Біріккен Ұлттар Ұйымына кіру барысы. Иә, оларды айтты енді. Оларды жақсы біледі. Оның басқа бізге даталарын айт, статистикаларын айт. Үстіртті негізі иә. Хронология бойынша біз жұмыс істеу керек енді. Гүлфайрус меніңше өте орынды жақсы кіретті. Дұрыс дәлелді дәлелдерімі келтірді. Нағыз сіздердің тақырыптарыңыз енді бұл сарайшық қаласы. Әлкен Марғұланның зерттеу жұмыстарын бәрін келтірді, айтты. Одан кейін өте ұнады. Иә, бұл сәл қалай айтсақ болады, қысқаша тақырып қой, бөлек көзі аз қамтылған. Иә. Қалай алып шығады екен деп едік, сарайшық деген сол өте ашқан секілді тарихи факт. Жақсы алып шыққан сияқты. Өте жақсы алып шықты. Одан кейін Хидаят Әйтеке би туралы енді өзі сасқалақтағаны болмаса деп жақсы айтты. Бұның Хидаяттың ерекшелігі өз пікірін келтірген дұрыс екен. Иә. Өз ойыңыз пікірін айтты жақсы келтірді. Сонда да кішкене кең түрде қамту керек мына айтекен өзі қазақтың атақты шпиінің бірі ғой мысалы кіші жүздің ұлы биі. Сосын ол кісінің қайда қазір жерленгені жөнінде мысалы көп талас тудырып жатыр қазір атап өтіп отыр ғой. иә ол айтеке байбекұлының мен болдым Нұратада өзбекстанда иә кесенесі бар қалпына келтірген біздің қазақ диаспорасы. Бұл енді оқушылар онда ескеріңіздер 11 сынып оқушылары. Так мен былай қоярым. Өзімізге ортақ балдарыңыз керек болады сіздер 20-30 40-50 ұпай. Так Султан ағасын келді. 40 қой ең жоғары 50 бол иә. Так 40 қойсақ 45 деген жоқ екен, тек 0 деу керек екен. Сіз енді 40 жылдық ұстазсыз. Әрине тәжірибеңіз көп. Иә, тәжірибеңіз де көп. Ал сарапшыларымыз төрелігін айтып ұпайларын барлығын жазып берді. Міне құрметті көрермендер, сол қағазды маған берсеңіздер, мен оны дәл қазір көрермендерімізге және де құрметті біздің ойыншыларымызға оқып беремін. Жақсы, Дәулет мырза, келдіңіз. Жақсы, Дәулет мырза. Рахмет. 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының серіктесі Нарықбаев университеті сайысымыздың жеңімпазына арнайы грант тағайындады. Мақсұт Нәрікбаев атындағы Казгюу университетінің негізгі миссиясы сапалы және қолжетімді білім беру арқылы халыққа қызмет ету. Сарапшылардың жазып берген ұпайы қолымда. Оқиын. Кімге қанша ұпай қойды екен? Қуанышқа 30 ұпай, Хидаятқа 30 ұпай, Гүлфайрус бен Султанға 40 ұпайдан қойған екен. Сонымен 3 айналымның нәтижесі мынадай. Хидаят Нұрсерікте 160 ұпай, Гүлфайрус Султанда 160 ұпай, Султан Қамбаровта 150 ұпай, Қуаныш Алтынбекте 140 ұпай. Қуаныш, ойында жеңілсең де, өмірде жеңілме, тек алға дейін. Сезім қалай? Бұл бағдарлама саған не берді, не түйдік? Бұл бағдарлама біріншіден жақсы достар тауыма көмектесті. Одан кейін жақсы білім алдым, өзіме тәжірибе жинадым. Жеңілгеніме өкінбеймін. Жанымда достарыма сәттілік тілеймін. Бәрекелді. Қуаныш Алтынбекке дуғал шапалақ. Ойын көрігін қыздырып, маусымдық ойынға жолдама алуға үміткер 3 ойыншымыз қалды. Кім жүйрік, кім алғыр, маусымдық ойынға жолдама алатын ойыншыларды анықтайтын шешуші айналым шарттарын мұқият тыңдаңыздар. 4-ші айналымға өткен 3 қатысушыға 4 тақырып ұсынылады. Әрбір тақырыпқа өзінің түсі белгіленеді. Қызыл, жасыл, көк, сары түс. Әр түсте 4 сұрақтан жасырылған. Барлығы 16 сұрақ. Әр ойыншы алдын ала өзіне ұнаған түске бекітілген тақырыпты таңдайды. Ал сары түсті ұяшықта барлық қатысушыларға ортақ әртүрлі тақырыптағы сұрақтар.
Кезең басталғанда 4 түстен тұратын кесте экранда 10 секундқа ойыншылар назарына ұсынылады. Бұл уақыт ішінде әр қатысушы өз ұяшығының орналасуын есте сақтап қалуы керек. Ойынды бірінші болып, ең жоғары ұпай жинаған ойыншы бастайды. Ол өз түсі бойынша ұяшығын тауып, дұрыс жауап берсе, 20 ұпай жинайды. Ал ойыншының таңдауы сары түсті ортақ сұраққа түсетін болса, 10 ұпай беріледі. Ойыншы қарсыласының ұяшығын таңдап, сол сұраққа жауап берсе, 30 ұпайды еншілейді. Байқасаңыздар, бұл кезеңде ойыншылар өз білімін ғана көрсетіп қоймай, тактикалық күрес айласын ұтымды пайдалануы керек. Олай болса, бүгінгі тақырыптар хан кене, отандық туризм, көңіл құсы құйқылжыр шартарапқа, және де еркін тақырып. Кедаят, қай тақырып таңдаймыз? Туризм тақырыбын. Отандық туризм, сіздің түсіңіз көк болады. Гүлфайрус? Хан кене. Хан кене, ол жасыл түс. Көңіл құсы құйқылжыр шартарапқа, қызыл түс болады, ол бізде сұлтанға қалды. Енді 16 ұяшықты ашайық. Түстерді шамамыз жеткенше жаттап алайық. Ұяшық түстерін жаттап алдық деген ойдамын. Сонымен бізде ұяшықты бірінші таңдайтын Хидаят. Бесінші ұяшық. Бесінші ұяшық. Қарсыластың сұрағы. Кенесары ханның қолбасшысы болған батырды жорықта жолы болғыштық үшін Ақжолтай батыр деп атаған. Атұранға айналған батырға құрметін білдіріп, хан кене әскерінің алдыңғы шебі абылайлап бұрандап, қалған легі осы батырдың атымен атойлауын әмір еткен екен. Батырды атаңыз. Қай батыр? Қобыланды батыр. Ағыбай батыр. Алдыңғы шеп абылайлап, қалған легі ағыбайлап жауға шапқан. 30 ұпай бізде қалды. Гүлфайрус? 10-шы ұяшық. 10-шы ұяшық. Жасыл түс. Кенесары қазақ хандығын билер сотын қайта қалпына келтіруді мақсат етті. Мемлекетті басқаруда шариғаттың негізгі ережелерін басшылыққа алды. Кенесары хан тағына отырған соң көтеріліске қатысушылар әскери қимылын үдете түсті. Кенесары Қасымұлы қай жылы хан сайланған еді? 1839-шы. Сәл ертерек айтып қойдыңыз, 1841 жылы. Султан. 4-ші ұяшық. Елімізде Кенесары Қасымұлына қатысты тарихи жер атаулары көп. Мәселен, Кенесары қыстаған жер, Кенесары қорғаны, Кенесары үңгірі, тағы да басқалар. Кенесары үңгірі қай ауданда екенін білесіз бе? Бурабай ауданында. Дұрыс, Бурабай ауданы. 30 ұпай сізде. Хидаят. 7-ші ұяшық. 1934 жылы Мұхтар Әуезовтің либреттосына жазылған Айман Шолпан музыкалық спектаклімен ашылып, қазақ өнерінің майталмандары Күләш Байсейітова, Манарбек Ержанов, Шара Жиенқұлова, Құрманбек Жандарбеков өнер көрсеткен Алматы қаласындағы опера және балет театрына бүгінде кімнің есімі берілген? Мұхтар Әуезовтің. Мұхтар Әуезовтің атында ол қазақ драма театры ғой. Біз сізден опера және балет театрын сұрадық. Оған Абайдың есімі берілген. Опай бізде қалды. Гүлфайрус? Мен 14-ші ұяшық таңдаймын. 14-ші ұяшық. Еркін тақырып. Колумбиялық жазушы, журналист, қайраткер, әдебиеттегі магиялық реализм бағытының өкілі, 1982 жылғы әдебиет саласындағы Нобель сыйлығының лауреаты, 100 жылдық жалғыздық романының авторын атаңыз. Орхан Памук. Суреті де тұр. Жауап? Жауап жоқ. Мен оқуға мәжбүрмін. Габриэль Гарсия Маркес. Султан. Ойыншылар жинақталайық. 11-ші ұяшық. Сұрақ мынадай. Кенесары Қасымұлының ерлікке толы жорықтары жайында Шортанбай жырау, Нысанбай ақындар жырлап өтсе, Ермұхан Бекмаханов монографиялық еңбегін жазды.
Ілияс Есенберлин Қаһар романын Мұхтар Әуезов Хан Кене пьесасына арнады. Шортанбай жырау жырға қосқандай Кенесарыны ақ киізге көтеріп, хан сайлаған Қарағанды облысындағы жерді атаңыз. Ұлытау. Қалай? Ұлытау. Ұлытау деп ойлайды. Біздің жауап Ортау. Ортауда Кенесары хан көтерген Орта жүз соңына ерген тым ертеден деп Шортанбай жырау жырлаған болатын. Ортау нақты елді мекен. Хидаят. Үшінші ұяшық. Ақтолағай қырқасы бір кездерде теңіздің түбі болған. Сондықтан бұл жерлерде тасқа айналған ұлу, маржан, теңіз кірпілері сияқты ондаған миллион жыл бұрын тіршілік еткен теңіз фаунасының өкілдері көп. Ақтолағай қырқасы қай облыста орналасқан? Маңғыстау облысы. Ақтөбе облысы. Біле жүріңіз. Гүлфайрус. 13-ші яшық. 1855 жылы 24 наурызда Санкт-Петербургке барып, Ресей патшасының таққа отыру тойына өнерпаз ретінде қатысқан, тамылжыта тартқан күйлерімен өнерсүйер қауымды тамсандырып, күміс медальға ие болған күйші-композитор, домбырашы, шертпе күй орындаушылық мектебінің негізін қалаушыларының бірі, Бестөре, Былқылдақ, Салқоңыр, тағы да сол секілді 40-тан астам күйдің авторы. Жауап жоқ. Тәттімбет. Султан. Бірінші яшық. Әулекөлдің сол жағында Көкше мен Теміртаудың айырығында орналасқан жартас пирамидаға ұқсайды. Жиектері дөңгеленген граниттен тұрады. Биіктігі 18 метр. Жартастың пайда болуына байланысты ел арасында аңыз сақталған. Тұтқынға түскен 17 жастағы қалмақ қызы оқ жетпес шыңнан секіріп кетеді. Сұлудың түскен жерінен керемет жартас пайда болады. Оған көгілдір шығанақтан қараса қыздың бейнесі байқалады. Ал қарама-қарсы жағынан қараса мыстан кемпірдің бейнесі көрінеді. Жартасты атаңыз. Жұмбақтас. Дұрыс, Жұмбақтас. 30% сізде. Хидаят, соңғы айналым, яғни соңғы яшықтар. Екінші яшық. Екінші яшық. Гастрольдік сапармен Қытайда, Румынияда, Венгрияда, Польшада, Финляндияда, тағы да басқа елдерде өнер көрсеткен, 1953 жылы Бухаресте өткен бүкіл әлемдік фестивальда женімпаз атанған оркестрді атаңыз. Жауап жоқ. Құрманғазы атындағы ұлтаспаптар оркестрі. 30 ұпай бізде қалды. Гүлфайрус. 9. Бекет Мырзағұлұлы халық әулет тұтқан әйгілі батыр, ағартушы, сәулетші. Бекет ата ежелгі дәстүр бойынша көптеген елді мекендерде мешіттер мен медреселерге арнап ғимараттар салған. Ел аузындағы әңгімелер бойынша 7 мешіт салынған. Қазіргі кезде нақты белгілісі 5. Бекет атаның мешіттері қайда орналасқан? Маңғыстау облысында. Нақтырақ айтсақ, бұл айлық ойын ойыншылар. Ондай нақтысын білмей. Жауап жоқ. Бірі Оғландыда, екіншісі Бейнеуде, үшіншісі Жем бойында, төртіншісі Арал жағасындағы Баялыда, бесіншісі Маңғыстау ауданы Тобықтыда. Міне, осындай жауапты күткен едік. Соңғы сұрақ, Султан. 8-ші яшық. 1988 жылғы 19 тамызда Австралияның 200 жылдығы қарсаңында ресми түрде осы елдің ұлттық бойтұмары ретінде қабылданған мемлекеттік елтаңбасында бейнеленген бұталы өсімдікті атаңыз. Евкалипт. Евкалипт емес. Қараған ағашы, акация. Опай бізде қалды. 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының серіктесі Нарықбаев университеті сайысымыздың жеңімпазына арнайы грант тағайындады. Заң, экономика және журналистика мамандығының зерттеу мен сараптау саласын таңдаған талапшыл жастарға Қазақстандағы ең үздік университетке оқуға түсуге кеңес береміз. Тартысқа толы 4 айналым аяқталды. Ойын нәтижесі мынадай: маусымдық ойынға кімдер өтеді? Кім жеңімпаз? Султан Қамбаровта 210 ұпай, Хидаят Нұрсерікте 160 ұпай, Гүлфайрус Султанда 160 ұпай.
Өкінішке қарай Гүлфайыр Сұлтан уақыт үнемдеу жағынан кішкене болсын қалыс қалдың. Десе де бұндай ұпаймен енді маусымдық ойынға өтеміз бе, өтпейміз бе, оны осы уақытқа дейін айлық ойынға қатысқан ойыншылардың ұпайына қарап сараптаймыз. Ал маусымдық ойынға өткен Хидаят Нұрсерік құтты болсын. Бүгінгі ойын жеңімпазы Сұлтан Қамбаров. Бүгінгі айлық ойын жеңімпазы Қостанай облысынан келген Сұлтан Қамбаров. Жеңіс құтты болсын. Мына марапат бір өзіне арналады. Апталық ойында екінші орын алдыңыз. Солай ғой. Қазір міне жеңіске жетіп отырсыз. Маусымдық ойынға қалай дайындаламыз? Енді дайындық енді жақсы болды, одан да жақсы. Өткені бірінші кезеңнен аз балл алып, кішкене көңілім түскен болатын. Бірақ енді сол маусымдықта ондай қате болмайтын шығар деп ойлаймын. Тамаша, маусымдық ойында керемет ойын өрнегін көрсетеді деген сенімдемін. Мына жеңісті кімге арнаймыз? Барша Қостанай облысына. Сұлтан жеңісін бүкіл Қостанай облысына арнап отыр, құрметті көрермен. Олай болса, биікке көтеріп қой. Бәрекелді, жарайсың. Нұрқұстар елдің туын, көшбасшы жаңа буын. Көріскенше күн жақсы. Мен 2011 жылы қатыстым осы ойынға, бірақ мен тыңғылықта дайындалдым, ұтам деген сеніммен келдім, бірақ апталықтан уақыт бойынша жеңіліп қалдым. Бізде енді кезінде мұндай кезең болмады, қазір кезінде, я, этаптардың айырмашылығы байқалады, балаларын жауабын көп, шынайы ләззат алып тұрым. Шынымды айтсам, көшбасшыдан кейін мен кітапты көп оқып бастадым. Қазір кезде апта сайын бір кітаптан бітіріп отыратын әлі күнге әдетім бар. Мен бұл 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысына 2 маусым қатарынан қатысқам. Ойынға рахмет айтам. Яғни әйелім де мен де осы көшбасшының түлегіміз Қазақстанның түкпір-түкпірінен өте көп дос таптым. Міне осылайша 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысының түлектері еліміздің әр аймағында тіпті алыс жақын шетелдерде де қызмет етуде.